Ей, Мими, осынасың ба? Неткен күн, иә? Мистер Луиджи бүгін демалысқа шығады екен. Бұл күшті ғой. Шын ба? Қашан? Түсте, ол бізге тәттілері келсе ғой. Ол үнемі ең жақсысына келеді. Луиджи мырза, тоқтаңыз. Атлантик Дижилдан бүгін қонақтар келеді. Қандай сыр тастақ болады? Жейде не ыдыс? Кешіріңіз. Пипи, қалай ойлайсың? Ыдыс. Міне бюджеттік есеп. Бухгалтериядан қосымша ақпарат сұрайын ба? Пипи, қалай ойлайсың? Нәтижелер келесі дүйсенбіде шығады. Кешіріңіз, қиын болмаса, құттықтау хатымның дизайнын қарап шығасыз ба? Құттықтау хаты? Сіз осы айда туған күндерге арнайы құттықтау хаттарын енгізесіз. Рухты көтеру А, үшін иә, иә. Пипи, сен қалай ойлайсың? Мұны алдымен шығармашылық директор тексеру керек. Түске дейін орал. Бірақ- Ұмытпа, біз отбасымыз, ал отбасы бәрін оқып жеткізеді. Ей, Мими, Мими, Мими. Бұған қарашы, маған ақыры Уильямды әперді. Коко, қазір емес, мен бос емеспін. А, иә, мен де жұмыс істеген едім. Бүгінгі үздік қызметкер. Кешіріңіз, мынаны тексере аласыз ба? Кейін бос емеспін. Мені Луиджи мырза жіберді, маған түске дейін сіздің шешіміңіз керек. Сол жақтағы абзацты еселе. Мына акваны скайблюге ауыстыр. Біздің жазғы түс схемасында аква, ал шрифті қалыңдат. Жақсы, рахмет. Оны жібермес бұрын Бобомен кеңесуді ұмытпа. Ал 101 бетте сіз келесі 90-ға арналған жоспарларыңызды көресіз. Кешіріңіз. Тағылымдама кестесі төменде. Мен Мими, визуалды дизайн бөліміненмін. Маған осы құттықтау хатында сіздің мақұлдауыңыз қажет. Қане, көрейік. Бәрі жақсы сияқты. Бірақ бұл семей болт па? Біз семей болтты қолданбаймыз. Бұл біздің сенің нұсқаулығымызда жоқ. Бірақ Бьянка маған Демек, Бьянка қателесті. Боба семей болтты қолданбаймыз деді. Жоқ, қолданамыз. Мен сенімдімін. Оған сен нұсқауын тексерді айт. Бьянка сенің нұсқаулығын тексеріңіз Жоқ, ол деді. сенің нұсқаулығын тексеру керек. 21 бет тақырыпта семей болтпен жазылады. Көшіру үшін әдеттегі қаріпті қолданыңыз. Ме, мұнда шығармашылық директоры кім? Сен нұсқаулықты сен жасадың. Ал мен ойымша семей болт жақсырақ. Онда нұсқаулықты ауыстыр. Маған жұмысымды қалай істеу керегін айтатын сен Ол кімсің? менің жұмысым. Әрдайым осылай істейсің. Бьянка, бастамашы. Мен не жасасам да үнемі бір нәрсесі қате. Онда оны дұрыс жаса. Саған айту оңай, бар істейтін жұмысың ол сөйлеу, сөйлеу, сөйлеу. О, құдай, Бьянка қайтадан Мальдив аралдарына Бұның не оралды. қатысы бар? Бар, Бьянка, бар! Ей, Мими, Коко, өтінемін, қазір сен фотоң емес. 5 лайк жинады. Бұл тамаша емес пе? Коко, Бірақ менің шынымен пікірлерге де қарашы. уақытым. Барлығы бұл фото. Маған сен мағынасыз постың қажет емес. Коко, жоғал. Кешірші мені. Луиджи мырза, кешіріңіз, құттықтау хаттары жайлы. О, олар туралы ұмытып кетіппін. А, иә, мен оны Бьянкаға апарғанда. Үздіктерден алынған кеңес. Иә, бірақ айтайын дегенім ол. Керемет екен. Рахмет, Ол бірақ мен туған күн әлі иелеріне ұнайтын болады. Жібере бер. Good job.